Бір жағынан көңілім босап отыр, екінші жағынан тілім байланып отыр, қайта-қайта сөздерді айта алмай, құрметті көрермен, сіздерден кешірім сұрағым келіп отыр. Айтуға мәжбір болып тұрмын, менің аузым берік еді. Және аузым дәл қазір қатты құрғап тұр, сондықтан, қатаң сөкпеңіздер, жарай ма? Ондай-ондай ханның қызында да болып тұрады дегім келеді. Және қазір кезекті ортаға шығатын бота. Жұмағым, мен болам деген өлемді қойама деп отсам? Ой, бұй, сол өлемді күтіпті, ой, әділет. Бірақ бүгін осындай бір көңіл күймен шықсын деген шығар, е? Бірақ, single ladies. На, айттым ғой, әділет жайдан жай қоймайды. Жалғыз басты әйел деген әнді таңдап тұр. Демек, әділет бірдеңені білетін сияқты. Енді, әзірге солай ғой. Әзірге солай. Серік болдың қалға ғой? Серік болдың қалы жақсы, бірақ мен қазір өзім білмей отырым келді ма, келмеді ма. Өйткені екі күн бойы оның алдында да жоғалып жүрдім ғол күсіні, бірақ та жоғалып кетіп, сонын қайттан пайда болып. Одан алдындағы тақырып шыққанын енді біз кездестік, ол мәселені шештік, бірақ сонда да жоғалып бөте өрет, жоғалып бөте өрет. Сонымен кеше жаздым, сонымен жұмыс басты да. Жұмыстамын, екі күн өткенген, қалайсың мен жұмыста едім, қалайсың қолым болсама беді деп. Бірақ Серік бол әдетте екі-үш күнге жоғалып кетіп, одан кейін бір әдемі гүл шоқтарымен келіп қуантатын әдеті бар еді, бұл жолы да солай болама жоқ па? Көрейік, Серік бол келіңіз. Келмеді өкінішке орай. Менде бірінші рет болып тұр. Үміткер келмей қалған бірінші жағдай ма? Қалай сезініп тұрсын өзіңді? Қандай сезін болады? Самат жекім дүсік кетті ғой де. Мәз қой, бота мәз қой бірінші рет жүріп. Жоқ, бұл жерде шамалы көңілі түсіме десек, бұл жерде бота мәз қой келмегеніне. Науырт қуан көткен сияқты соң келмей қалған. Жоқ, жаңылқа негіз үміткер келмей қалған кезек состояниянда басқаша болады. Енді өзімнің басынан бір емес, бір 5 рет өткен шығар негізі, нормально. Енді қандай эмоция көрсететінін білмей қаласың негізінде. Жоқ, соны айтып жатырмын. Бот айтып жатыр ғой, мен келмей қалғаннан кейін самооценкам түсіп кетті. Мен ойымша сол кісі ең алғашқы күн үміткер болып келген күн сен самооценкаң түсіп кеткен секілді. Неге? Мәссаған, неге айтып айттың құндыз? Неге? Білмеймін, ботаның типажындағы жігіт емес деп ойлаймын мүлдем. Енді оны бәріміз көзіміз ашық көкірек ояу адамдарымыз ғой, көріп тұрып қой, сен өзіңде айтып тұрсың ғой, оны сол кезде білдірттің ғой саған. Келмейтін жігіт екен, мен ол жігіт түсіріп атқан жоқ, жалпы сенің типажындағы жігіт емес екендің сол кезде ақ түсінген біз негізі. Және де ол жігітте соны сезінді деп ойлайым, сол себепті келмей қалды. Кеше жазған болатын, эфирға шығамыз ба, қайдас, қалыңыз қалай деп, сонымен айтты, менің жұмысым бар, осы бүгінге заказдар келіп жатыр, сол үшін ертең эфирға шыға алмайым деп. Бірақ содан да бәлкім келіп қалады ау деп ойлаған ғой. Бәлкім келіп қалады ау деп. Бірақ негізі кездесіп жүрген бе едіңіздер? Біз оның алдында бір апта кездеспедік, өйткені ол кісінің қолы босамады, одан кейін эфирден шығып сразу кездесеміз. Алдындағы тақырып шыққаннан кейін де мен бірден хабарласым кездесейік деп, сол кезде кездестік. Одан кейін ол кісі мүлдем хабарсыз, солай түсініпсіз, бірақ маған хабарлама жазды. Бота, менің саған деген сезімім ашылайын деп жатқан сияқты. Сен оған қалай қарайсың деген сияқты. Сенің маған деген сезімің ашылмаса, оны айта бер, мен сенен көріп тұрым ғой деген сияқты бір сөздер жазып жіберді. Скрин жіберген болатын. Одан мен айттым, қалай, мен негізі өмірде сөйлескен ұнайды ол кісі, мен өйткені WhatsApp-та кішкене түсініксіз жазады. Ошаққа келгеннен шешеміз ба деп ойлағам, сол үшін кеше шақырдым эфирге. Сен мүлдем жауап қатқан жоқсың оған? Кешкісін жазды, мен ұйықтап қалдым, сосын таңертең қарадым, бірден эфирға кіріп кеттім, одан шыққан кейін жаздыңыз дедім. Одан кейін хабарлама келіп, мен эфирға бара алмаймын деп. Мен ол кісіні жазамын, істеймін, бірақ солай болып қалды, иә. Нақты сол SMS-іне менің саған сезімім ашылайын деп тұрған сияқты бота дегенге бірден жауап бердің бе сен? Жоқ, өйткені мен... Өйткені мысалға бірден жауап бермегеннен кейін маған ешқандай бір көңілі жоқ ау деп кәдімгідей ойлап қалуым әбден мүмкін ғой жігітті. Ол да бар сияқты, өйткені саат 9 жарымда жазыпты, а мен ол күні саат 8-9 ұйықтап қалдым ау деймін. Таңертең көрдім, қалыңыз қалай деп едім. Бізде олай, ол кісі түнде жазса, мен таңда жазам, сосын ол кісі қайтадан түнде жазады, уақыт үлкен-үлкен да.
А сөйлесіп кеніміз сондай болып кетті. И бәлкім солай ойлап та алған шығар. Мен айтайыншы, жаңағы үміткердің, жалпы серік болдың келмей қалған себебі, енді ботаның жаңағы арсенді қайта-қайта жаңа түсіруі, және райымды күтеміп әр жігітті салу, және де контенттің ізінен қууды. Кез келген өзін сыйлайтын ер азамат келмей қалады. Менің ойымша ол дұрыс. Бота сенің істеп отқаның мүлдем дұрыс емес, үміткер келген кезде әр жігітті өзіңнің контентің үшін түсіруі. Жанр, мынандай нәрсе бар ғой, негізі жігіттерге не оған деймін да, қазіргі кезде жауапкершіліктен қашып, жігіт деген қыз баласын сындыру керек қой. Егер де мысалы конкуренция көріп тұрса, или Арсенді мүмкін, Арсенің қасында өзін тағы да самоценка. Жоқ, ол қыз басқа жігітке сынып тұрса, не істейді енді? Басқа жігітті қалап тұрса, басқа жігітті ойлап тұрса, ол не істейді? Жігіт сеген алады дейді, жігіт нәрсе алып кететін еді. Жоқ, ол өзін сыйлайтын еркек, значит, келген жоқ, дұрыс қылды. Бота сынып тұрса, жақсы көріп тұрса деген сияқты, прям фактпен сөйлесіздер да, мен жанында ешкім жоқ қой, мен танымайсыздар қой, мен айттым, жүрем ашақ деп. Жоқ, мысалы, алында да Арсенді жаңа айтқан кезде дұрыстап та жауап бер алған жоқсың, ия жоғында айта алған жоқсың, отырдың күліп мүләйімсіп, ешкімге де айтқан жоқсың, мақты. Жанұр, онда бүгін айтайын, менің жүрегім бос, мен ешкімге сынбаймын. Арсенен де маған хабарлама келді, онда басынан бастайық деген сияқты. Мен жауабын айттым, жоқ деген сияқты. Сен салма. Және де үміткерің бар кезде күтем деп, ондай нәрселер жазба. Кез келген ер азамат қашып келеді, мынандай түріңмен сен байға шығармайсың. Бірақ Жаннұрдың күдігі орынды. Кішкене орынды сияқты, өйткені алдыңғы жыл бұл тақырып көтерілген кезде біз сенен саған сұрақ қойдық. Егер Арсен келетін болса, ара қатынасы қайтадан орын алуы мүмкін бе деген кезде, сен жауап бере алмадың. Бір көп нүкте қалдырдың. Сосын пост салды. Не я демедің, не жоқ демедің, және пост салды дейсің бе, Мадина? Сол күні я демейді, жоқ демейді, кішкен жоққа да таяу алып келді ғой енді өзі, қызы бар деген секілді. Бірақ сол күні кешке қарай, ал енді осы әңгіме бойынша астына талқылап кетейік деген сияқты, бір нәрсе сол музыкаға байланысты Арсен екеуін сен де салғансың. Негізі басында мен сені қолдағанмын, Арсен ғана ол видеоны салды ғой, өзінің әні ғой депші. Бота салмады, значит, Ботан тарапынан ештеңе жоқ деген сияқты менде ой болған. Бірақ сол тақырыптан кейін қызып тұрған кезінде сол видеоны сен де салғаның кішкене орынсыз болды. Шынымен ол жігіттің кішкене намысына тиюі мүмкін да. Иә, контентті барлығымыз істейміз, ол жағынан қолдаймын. Бірақ бұрынғы жігітімен салғанын тоже кішкене дұрыс емес. Бұрынғы видео жай қалай берсін деп. Жаңағы тек қана соны байқайсыздар да, бір жаман нәрсені немесе бір осы ботаға қатты. Жаңа бота, жаңа кешірім өтем, хабарлама жөнінде айтып кетші, Арсеннен қандай хабарлама келді дедің? Енді тақырып шыққанын көрді, содан маған мен сөйлесті. Осындай тақырып шығып жатыр екен ғой деген сияқты. Күліп айтты да, сонымен сенің үміткерің бар екен деген сияқты, ол кісі оның бәрін біле бермейтін. Сен айтты, я мен серік бол деген үміткерім бар дедім. Сонымен онда менің сенің өміріңде жүргенім артығырақ деген, енді дұрыс емес деген сияқты келтірді да. Бірақ одан кейін айтты, егер сенде ол орынсыз ғой енді. Бірақ енді басынан бастаған, менің құшағым саған әрдайым ашық деді. Содан кейін мен енді... Деді ол. Иә. Бірақ соң қатысушыларға айтарым, егер менің сезімім болса, мен сол ара қатынасты қазір бастап кетер едім. Сол үшін бұдан кейін сенің сезімің бар деп айту қажет жоқ. Сторисқа да салған болатын. Болашағымды басқа адаммен көремін, Арсен бірақ менің жақын адамым болып қалады. Болашағымды басқа адаммен көремін деп айтты. Арсен нақты қалай деп жазды? Менің құшағым саған әрдайым ашық дедім ба? Перефразировать етіп берші кәдімгідей. Ұят болып тұр да енді айтып жүрген. Айту керек. Мен... Орысша жазса, орысша айтсаң рұқсат. Ну, давай будем лучшими друзьями. Я тебе не могу ничего обещать, но если хочешь вернуть наши отношения, я всегда за тебя... Ой, если хочешь вернуть отношения, қазақша жазы, менің саған құшағым әрдайым ашық деп. Мен осы жерде сұрақ қояйыншы. Жалғыз мен ба түсінбей отырған, алдында Арсеннің қызы бар деген әңгіме талқыланды. Ай, айтты, оны да айтты. Сен эфирде айтыпсың ғой, менің қызым бар деп деді. Сен эфирде... Жандор, бәлкім сіз мен тыңдамай қоясыз. Жоқ, өзіңнің сөзіңмен шатасып баш деп айтып жатырмын мен. Сен, мысалы, не сөз, мысалы, сен үшін құшағым дайын деген. Жоқ, бәлкім сіз мені тыңдайсыз. Жандор, қайта ашығын айтып жатыр ғой, сен сияқты бір ай жасырып жүрген жоқ қой еш нәрсені.
қойшы, аяғына шейін тыңдап алайық та. Тыңдап, тыңдап, отырайық. Аяғына шейін айтып болшы. Негізі сезім бар жерде осылай айтқаны дұрыс. Мен қазір ботаны кішкен түсініп отқан сияқтымын. Алдында сен айттың, екі түрлі ойда болдың. Мүмкін бар, мүмкін жоқ деген сияқты, қызы да бар деп өзіңнің қыздай ойымызда құрастырып аламыз бір нәрселерді ше. Бірақ көрдің ба, жігіт саған осы эфирде талқыланғаннан кейін посыл тастап тұр. Мүмкін қалай қарайсың, қайтадан замутим деген сияқты нәрсе жасап тұр. Сенде бір нәрсе болған осы күндер аралығында. Сен үміткеріңді ойламағансың, бір нәрсе естідің ба? Неге сразу стоп қойып тастадың? Алдында ғана екі түрлі ой болып тұрды ғой. Мадина, сен неге ақботаның жанында жүргендей айтып отырсың мына жерде? Кімнің жандардың аузын тұрып бір айдан кейін айтты ғой деген сияқты. Қайдан білесің, оның алдында да сөйлескен шығар. Жоқ, ашық айтып тұр. Жоқ, біз қалай ақботаға сенеміз? Алдында осы жерде сұрақ қойып жатқан кезде өзі құрбылары болды, құрбыларым болған жоқ дейді, одан достары болды, достары болған жоқ дейді. Біз уже ақботаға да сенбей жатырмыз бір шетінен. Қарашы, ақбота өзің сезімің жоқ дейсің деші. Неге сен бізді алдайсың және өзіңді алдайсың? Сезімің жоқ дейді. Және Арсеннің, Арген? Жоқ, мысық. Арсеннің жаңағы есім аталған кезде неге сен андай өзіңді біртүрлі сезініп андай жауап бере алмай сасқалақтап сөйтесің? Егер бота жасырмаса, ол видеоны шыққаннан кейін қара, шыққаннан кейін барып салып отыр да өзінің инстаграмына. Егер ол видео шықпаса, сен өзіңнің инстаграмыңа жаңағы Арсенмен видео салмас едің. Значит, сен жасырған болып тұрсың. Ол Арген, мен айтайыншы, Арсен салып қойды ғой ол видеоны. Барған кезде Аружан, ой, кім бота айтты сразу? Я біз бардық, видеоны салдық. Барып бота салды ғой, дұрыс па? Бота өзіне потом. Арсеннің бар екенін салған жоқ. Потом өзіне салды, талқылансын, комментарияда талқылансын деп салды. Мен сонысына назар наразы болдым. Мадина, сен жанында жүрсің, бәленің бәрін білесің ғой, Мадина, қойшы. Кімнің жанында? Ақбота. Жанында жүрген жоқпын мен сені. Бір-бірімен құрып алдыңдар ма? Мен наразы болған нәрсемді ғана айттым. Талқыланғаннан кейін салдың ғой деп, оның дұрыс емес деп. Бірақ Арген, ой, Арсеннің салған видеосын ол айтқан, міне өзіне де репост жаса кеткенсің сен. Ол нәрсені ашық айтты ол эфирде де. Мен просто неге стоп қойып тастадың? Мүмкін бір махаббат басталуы мүмкін шығар, неге стоп қоясыңдар қыздар? Сол мәселені бүгін сол жабайыншы, иә. Егер мен сезім болса, бәлкім олар қатынасымен басынан бастаушы едім. Өйткені шынымен де алдындағы Шахмырзаны айтқаны кәдімгідей тиді маған. Сен өйткені мен кішкене прожеванный не сияқты, диск сияқты болып қалдым да, қайта қайта оралып кете беремін, или қайтадан сол сәттегі өмірлермен бақыттымын деген сияқты бір болашағым жоқ сияқты көріп кеттім да өзімді. Бірақ ол негізінде бір қимастық бар болды, ол әлі де бар. Бірақ мен болашаққа қарай жүргім келеді, және де өзімді басқа адаммен көргім келеді. Мен ботаға сұрақ. Мен жаңа айтып келе жатырмын, сөзім қайтты бөліп жіберіңіздер деген, негізі бастап келе жатырмын бір нәрсе күшті де. Мен ботаға сұрағым болып тұр да, саған мысалы құшағым әрдайым ашық деп айтқан жігітпен ары қарай дос бола аласың ба? Мысалға сен өзің ішінде ешқандай сезім болмаса, ода мүмкін болып қалар деген достықпен жүрген шығар ол бәлкім. Осы жерден мүмкін достықтарын тоқтатып, немесе бір коллаб ештеңе жасамайсыңдар, өздерің жасап аласыңдар да, содан кейін ренжисіңдер қатысушыларға, неге талқылайсыңдар деген сияқты. Сол сұрағыма жауап бер кетсең. Біздің бір екеуіңіздің біреуіңіз үмітпен жүрген шығарсыздар мүмкін, қайдан білесің? Иә, сол жігіт үміттеніп жүрген сияқты. Сен мысалы ештеңе болмауы мүмкін, бірақ ода бар шығар. Өйткені ешқандай жігіт олай жаза бермейді ғой қызға. Сол мәселеден кейін біз шешіп алдық. Солай жазды, мен де өзім жауабым жаздым. Енді сторисқа да айтып кеттім, болды, болашағын басқа адаммен көремін деген сияқты. Оның алдында қызы бар дедім, ол маған айтты, сен неге эфирде мені қызым бар деп айтасың, мен қызым жоқ қой деген сияқты. Енді қалай айтсам екен, әрбір сұрақ қойғаным өзім бар деп айттым. Өйткені қайдан алдың оны? Өйткені бір пост шықты да бір қызбен күліп былай. Одан маған қолдаушыларым жерде, мынаның қызы бар екен ғой деп. Сосын стористарында бірге конькиде, бірге тамақ ішіп жүрді. Сосын Алмас мырза енді жүрекпен екі жас деп салып қояды. Алмас мырзаға тіркелгенмін ғой. А онда қызы ғой дедім. Бота, мен мысалға қалай айтсам екен, қыз баласы бұрынғы жүрген жігіті де, қазіргі жігіті туралы да барлығын біледі негізі. Және саған сондай сурет келсе, сен нақты ол қыз оның қызы ма жоқ па, соның зерттейтін едің, иә. Оның шынайылығына жететін едің жалпы. Және меніңше, білмеймін енді, сен нақты білдің қызы жоқ екен.
Жоқ, мен бір сурет көрдім, және қыз деп ойлап қалдым деген ол өтірген. Жоқ, қандай ой. Айттым ғой, біз бірімізге ашық айтпаймыз, сен қызың бар ма, жігітің бар ма, үндемей жүре береді, біз кейсек мәзбіз болды. И анда сұрақ қойсам, артық сияқты болып көрінеді. Бірақ маған бәрінен келіп атқан ең, е, онда қыз ғой дедім да. Я қаз балағым да келген жоқ, өткен маған оны қаз балап өзіме не ол керек. Вот сен нақты айтшы, сен жаңағы жаңа айтып жатсың ғой, бұрынғы ара қатынасыма қайтадан оралғым келмейді бітіп, кассета айналғыз келмейді дейсің. Сендер, сен өміріңді бір кассетаға теңемесейші, артқа айналғанда тұрған не бар? Бізде көп қыздар осы жерде жігіттерін күтіп отыр, бұрынғы ара қатынастарын қайтадан шақырып алды. Менің ойымша, ұлы сезім бір нәрсе ішіңде болса, қыз баласын сезім білдіріп шақырып алу, ода тұрған ештеңе жоқ. Жіті ол саған айтып тұр екен, давай деген сияқты. Жоқ, Мадина қандай сезімді айтып отырсың? Жалпы қатысушыларға айтқым келеді да, не себепті сен оны қинап отырсың? Жоқ адамда негізі абсурд етуге сендер мастер. Неге стоп қойсаң? Одан кейін екіншіден, ортаға әрсен де керек емес, жаңа үміткер де лайық емес деп есептеймін. Себебі өйткені мысы бар жаңағыдай бой ұзындау кішкене керемет жігіттер керек сияқты, ботаға басқа жігіттер керек сияқты менің ойымша. Сендер қазір үміткер жоғын пайдаланып айтып айтып алып отырсыңдар ма? Егер де жаңа үміткері шынымен де ой бар болатын болса, конкуренция деген конкурент деген болады, конкурентке мықты болатын болса, осы жерде жүрегін жаулап алып кетуші еді деп ойлаймын. Негізі келмеген үміткері бір баған айтты, не жазып қалған сөзінде былай болды деп. Менің саған сезім ашылып келе жатыр, бірақ сенде кішкене жоқ сияқты деген нәрсеге алып келдің. Ол осы Арсенмен болған тақырыптан кейін солай ренжіп қалды ма ол кісі? Ол тақырып, жаңа Серікбол мен Арсеннің мәселесін талқылаған кезде Серікбол айтты, сондай мәселе болды ма деген сияқты, я эфирде болды, көрмедіңіз ба деп едім. Жоқ, қолым бос емес, жұмыста болдым деді. Ондай үйге барып көрміз, бірақ былай да былай былай болды деп едім. Хорошо, шындығына келгенде қалай деп мені сұрады. Шындығына дәл солай дедім. Менде ешқандай сезім жоқ, және де ол біледі сіздің бар екеніңізді, сізбен танысып жатқаныңызды дедім. Одан кейін жарайды деді, өзінің әңгімесін айтып солай кәдімгідей отырып кеттік. Одан кейін мен неге кеттім, одан кейін кездеспедік, осындай хабарлама келді. Мына жерде Жаннұр және бір күдік салып кетті де, күдік емес, енді менің қазір өзім күдігім болып тұр да, Жаннұр айтты ғой, Мадина ботаның жанында жүр ғой деп. Сол екеулер мысалы жүргендерін мысалы көріп жатса адамдар, сен бота Мадинаға өзінің сырыңды айтып, жаңағы Арсен туралы айтып, қазір Мадина соны қазбалап, Арсенді шақыру мақсатында сен сезім неге деген сияқты бір мақсатқа жеткелі отыр ма білмейміз ғой, өйткені Мадина ғана шырпырып отыр да бұл жерде. Және мен сұрағыма жауап беріп кеткен жоқсың, жаңағы достықтарын бола ма, ары қарай болмай ма? Сон сұрағыма жауап берші. Достықтарымыз болады, мен адам не шығаным, осы болып тастап кеттім деген сезім жоқ, болды, жақсы ара қатынас қалады. Мен оны алдында да айтқам, болды енді бүйтпеймін де өзгермеймін, дәл солай. Қыз бен жігітте дос болмайды, неқта видео түсіріп көрсеттім ғой сендерге. Ол көрген жоқ мен ол видеода. Көрмедім ба? Мен сені лишкаға жіберемін. Бірақ осы жерде үміткер күтіп отырғаннан кейін Арсенмен барлық кездесулерін шектеуге тырысамын. Қарашы, сен үшін ана сен айтқандай қызын тастап келеді, жарайды тастап келсін, иә? Келе ма, үміткер болып келсе, сен қабылдайтын ба едің? Қызы жоқ, жарайды бопты, болмай қойсыншы. Қабылдайтын ба едің? Үміткер болып келсе. Жоқ, біз дос болып қаламыз, біз танысып қалайық деп айтасың ба? Дос болып қаламыз деп айтамын. Жоқ, абылай, Камила, не себепті сендер кім жаңағыдай айтып отырсыңдар? Ол өзі бота айтып отыр ғой, ішімде ешқандай сезім жоқ. Майдана, сенің мақсатың мен түсініп отқан жоқпын. Айдаладағы Арсен ғой, Арсенді жалпы шақырту мақсатым ба, екеуін қосу мақсатым ба, мен сені түсініп отқан жоқпын. Өзі айтып отыр, менің оған ешқандай сезім жоқ, менің жүрегім бос деп отыр, мүмкін одан да жақсы жігіттер келетін шығар. Не себепті сендер айдаладағы жігіттерді, айдаладағы адамдарды ошаға әкелуге мастерсіңдер? Мен осы жерде енді мен сұрақ қойып отырмын, неге стоп қойып отырсың, не нәрсеге сүйене отырып? Оған жауап жоқ, мүмкін ол стоп қойылмаған да шығар, өйткені Мадина түсінесің бе? Ботаның әңгімесіне қарасақ, қанша жерден бас тартып жатса да Арсенге деген сезімі бар сияқты көрініп тұр. Арсеннің хабарламасына назар аударсақ, оның да ботаға деген сезімі бар сияқты. Менің түйгенім осы әңгімеден. Көріп отырсыздар ғой қалай күліп отырған, жалғас жарнамадан кейін. Алдарыңызда өнер көрсеткен «Новая звезда» бағдарламасының финалисті, «Голос Украины» проектісінің қатысушысы, композитор, әнші Энвер Каримов. Спасибо большое. Энвер, добро пожаловать в нашу студию. Вы у нас не первый. У нас уже выступал ваш друг, если не ошибаюсь, тоже финалист. Это родной брат мой. А, это ваш родной брат? Да. Тоже
финалист проекта «Голос Украины». Да, для нас это большая честь. Добро пожаловать в Казахстан. Спасибо большое, очень приятно. Я рад видеть ребят. Хотел бы пожелать всем, чтобы нашли свою любовь и счастье, и чтобы все сбылось. Дай Аллах. А как вам Алматы? Очень гостеприимно. Да, мы очень гостеприимный народ, и хотим сказать, будут новые танцевальные классные треки. Приходите, наши двери для вас всегда открыты. Спасибо большое. Всем удачи. Я вот кенди унир гурсет кеткен Марлен мен екеу агайынды екен, я қандай керемет, ұқсап тұр расымен де, я ұқсайды екен. Ал біздің студия ортасында дәл қазір бота отыр. Және әңгімелеріне қарасақ, білмеймін, өзімнің тұжырымдаған дүнием ботаның әлі де Арсенге сезімі бар сияқты. Арсен хабарлама жіберген екен. Ол жерде де ботаға жазғаны, қайта осы арақатынасты жаңғыртқан келсе, менің құшағым сен үшін әрдайым ашық деген екен. Және бұл әңгімеден тағы не түйеміз демек, Арсенде де барлығы сөнбеген сияқты. Бұл көрініп жатыр, әлде қателесіп отырмын ба? Қатысушылар, сіздерден де сұрайыншы, Нұрсұлтан. Я мен жерде қарап отырмын, бағанан бер бірнеше қатысушылардың пікірлерін естіп, және де бота саған сұрақ қойғым келіп отыр да. Сен жалпы бұл жерге келу мақсатың күйеуге тию ма, әлде Арсенді қайтару ма? Өйткені қазіргі мына жағдайларға байланысты, мен сенің тарапынан тек қана бір балайықты құрал ретінде қолдап жатсың да, Арсеннің өзіне қаратып алу мақсаты. Және де сол дәрежеңе жеткен соң, Арсен саған қарағаннан кейін, қайтадан жазу бастағаннан кейін, құшағын жаямын, және де күтемін. Сонымен енді қазір өзің қорқып қалған сияқтыңыз да, и және де сәл-сәл артқа тартып жатсың. Сонда сен шынымен де сол мақсатпен келдің бе, әлде менің көзқарасым дұрыс емес пе? Сіздің көзқарасыңыз дұрыс емес. Но бірақ сенің істеген іс-әрекеттерің бәрі соған әкеліп жатыр ғой. Қанша 22 қатысушы болса 22 көзқарас, бірақ сіздердің бәрілеріңіздің қандай негативный көзқарас болып тұр, енді менің ойымша қазіргі. Бірақ мен айтсам да, еститін құлақ болса, әрине мен күйеуге шығуға дайынмын. Және де Арсенмен мен ара қатынасымды жаңғырғым келсе, мен жазда да көрдім оны. Эфир аяқталғаннан кейін біз жазда қайтадан қосылмақшы болдық, бірақ тағы да ештеңе болмады. Мен өзімнің уақытымды жоғалып қайттым, бүкіл елдің алдына шығып, ол ара қатынасты қайтарамын деген маған керек емес. Бірақ менің қателігім сол достық ара қатынас деп көріскен кезде осында тақырыптар шығып жатқаны. Мен ол қателігімді түсінемін, және де болашақта Арсен екеуміз дос болып қаламыз, бірақ осы проект төңірегінде ешқандай кездесулер артық ұйымдастырмауға, немесе кездеспеуге барынша тырысатын боламын. Және де менің жүрегім ашық, егер мен олар қатынасты қайтарғым келсе, мен қазір айтушы едім, я, міне, Арсен оралды, мен кеттім, рахмет бәрлеріңізге деп кетіп қалушы едім бәлкім орнынан. Маған олар қатынасы керек емес қазір. Мен ол өткеніме рахмет айтамын, ол адамды сыйлаймын. Бірақ мен болашағымды басқа адаммен көргім келеді. Мен сеземін болашағым басқа адаммен болатынына. Және де мен сол адамды осы жерден кездестірмесем де, бәлкім болашақта кездестіретін шығармын. Бірақ білмеймін мен алда не болатынын. Бірақ қазіргі таңда жүрегім солай сезіп отыр. Менің адамым басқа. Жоқ, сен айтып жатсың да, қазір я мына дос болып қала беремін, проекттің төңірегінде емес, сыртта деп жатсың, иә. Предположим, да, болашақта мына жерде ер адамды таптың, күйеуге тидің. Сол күйеуің саған айтатын болса, Арсенмен мүлдем араласпа, және де достық ретінде де даже бәрін тие десе, сол кезде көзқарасың қалай болады? Ол кезде көзқарасым, әрине мен күйеуімнің артынан кетпеймін, маған ол кезде ешкім қызық емес болады. Әрине мен күйеуімнің артынан кетемін, маған бұрынғы достарым, бұрынғы жігіт, класстас, ешкім маған керек емес болмайды, керек емес болады. Негізінде, былай нақты сонда шешім қабылдаған болсаң, егер соған нық берік болсаң, негізі күткенің дұрыс, саған керемет ер азамат келеді дегеніне бәріміз сенеміз. Мен де соған сенемін. Бірақ бұл жерде қайта-қайта шынымен Арсен қоса берген толқы жоқ. Өткен Арсеннің екеуінің ештеңе шығып кетті, бәрі бота қалып тұрған жоқ. Я, абылай, ау, не дейсің бе? Жоқ, қазіргі қатысушыларды айтамын да, құлақтары естімейді, көздері көрмейтін сияқты да, себебі бағанан бері айтып отыр, жүрегім бос, басқа адамды күтем деп отыр. Нұрсұлтан, сен құлағың естімей ма? Жоқ, кезесе сол ішіне кіріп шықтың ба? Мына жерде қаншама адамдарды айтқанмын басында. Ешқандай болмаған, сезім болмаған деп, ақыр жағында сезімдер де болды, бүкіл нәрселер де болып жатыр. Мен сондықтан сұрадым, өткенде де біздің Құндыз арамызда тоже сондай тақырыптар шықты. Егер де болашақта Құндыз күйеуге шығатын болса, біз достық ара қатынасымызды тоқтатамыз дегенбіз. Мен соған тиісті, мен ботаға да сұрақ қойып жатырмын. Жоқ, енді ақ ботаның ішіне кім кіріп шыққан кім білмейміз ғой, бірақ енді айтып атқан нақты ақ бота. Қарашы, сен үміткер өзің қабылдап отырсың да мына жерде ше, енді үміткерің бар болатын, сен Арсенмен неге пост сүресің да, саласың? И сол әңгіме болатындай білесің, біле тұра неге саласың?
Және жаңа қалшылар болса бір жүнді енді жарайды дейтін. Абылай, онда тұрған не бар? Менде мысалға бұрынғы араласатын адамдармен қазір пост салып жүрмін. Онда тұрған не бар? Олармен ара қатынаста болған жоқсың ғой? Жоқ, жақсы араластық қой, онда тұрған не бар? Енді қатайын жақсы аралассаң, мына жерде ара қатынаста болған. Ол екеуі мақасын. Қарашы, өзің ара қатынаста болған қызыңмен, мен сенімен дос болып қалам деп арғартай араласа бересің, мен вообще мұйыма... Ертең күні полигон басқа жерде кезесіп қаласың, сол кезде амандасуың түзу болу керек қой, ертең полигон сөйлесетін адамын... Амандасып, амандасып, мен амандасуға проблема айтып болу. Өнер адамдар деген бір-бірін түсінеді ондай жағдайда. Любой жерде бір жиналыстарда кезесіп қалған кезде бір-бірін ертең күні жаңағыдай қазір жаңа алып тастаймын мен ана фотоны түспеймін, мен сенімен ештеңе істемеймін десе ертең күні ренжісіп болып қалады. Ал жиналысқа келген кезде, ортаға келген кезде уже басқаша көзқарас болады екі адамның. Жоқ, ондай жиындарда кездесе берсін. Кенже, мен қарсы емеспін. Туған күнде кездессін, жиындарда кездесе берсін. Бірақ жеке шақырған ғой, барып лыжтебек деп, лыжтеп жүр ғой. Жеке шақырған жоқ қой, кеше ғана айтты ғой, үш адам болды, үшінші адам тағы да болды деп. Енді болса енді нақты болғанын білмейміз ғой енді. Біресе болды дейді, біресе болмады дейді, кімге сенеміз енді? Әй, сенім, сенген кезде де видео, пост барлығы салынды ғой дәлел ретінде. Нені дәлелдеу керек саған, Абылай? Енді бір басқа қатысып көрсе сөйлесе жақсы болатын еді. Мадина? Ұмыт қалдым ба деп. Негізі адам сөйтіп жақсы қарым қатынасты өстіп прекращать етсе, ол сөйтіп дос болып қалады. Өйткені шынымен де одан ешнәрсе, мен сондай деңгейде жеткізем, сосын адамдармен тоқтатамыз салы, бірақ соларға ешнәрсе сезімді сезілмей. Сондай деңгейде жеткізе білудің өзі ол жақсы қасиет қой. Иә, дос болып қалай берем. Мысалы, менің тағы да бұрын бай, мен күйімен де баласымен жүрсін. Маған бәрі, честно, мен даже не знаю, как у него жизнь. Мен бірінші рет сондай есіп тұрмын қағидадан жаңағы. Бұрында ғашық болған адамыңа дос болып кету деген. Өйткені сендер соны жақсы көріп, сөйтіп жібересіндер, жақсы көріп, Нұрсұлтанда неге ондай ой тудырады, өйткені ол сөйтіп ғашық болып жүрген шығар құндызға. Демек, сен қара. Өзін сөйтіп жаралап, сөйтіп страдат етіп, жүре беріпті жылдап. Бір ғасырлап, сосын, елуде, сосын, мен анау қызға ғашық едім, дегендей бір киноларда. Демек, сен ғашық болған жігітің, басқа қызбен жүре берсе, жанында дос болып, сенде бақты болу бірін, жүресің. Ол контент, ол жұмыс, ол коллаборация, білмейм бір. Абылай, қарашы, сен осы күнгейде қатшам ара қатынастыр болды, сен жұпта болдың, танысықта болды, сен тоқтағаның соларымен араласпай кеттің әмілді? Бет көріспе кеттің бе? Жоқ, сәлеміміз дұзы, Мадина. Болды, сон айтып жатыр оны жерде бәрі. Жоқ, дос деп отыр, бұл жерде дос. Енді дос па, таныс па, әркім әрқалай қабылайды. Енді әркім әрқалай қабылайды. Қабылдасқанда дұрсап қабылдасын онда. Болды, сөйтіп қабылай берсін. Мен жауап бересің, Мадина енді айтып отыр ғой, мүмкін сезім бар шығар деп. Мадина, егізе менде сезім бар болатын болса, мен ешкімнен қорықпай, мен сезімімді білдіртіп, айтатын едім. Және де өз махаббатым үшін мен күресетін едім. Құндыз маған қарамайды емес, егізе ол маған қарамайтын болса, мен мүлдем қасында жүрмейтін де едім. Көріп отырық, айтатынды көріп отырық. Деген сөзден біз не түсіну керекпіз? Жоқ, Камила ханым, бұл жерде енді қарым қатынас туралы айтып жатыр ғой, жігіт ретінде қарасыз. Бұл жерде бізде тек қана дос ретінде қарап жатырмыз. Адамгершілігіміз мол, сәлем десіміз түзу. Нұр, сен бұл айтып жатырсың ғой, мен ешкімнен қорықпаймын, сезімді айтамын. Сен ешкімнен қорықпайсың, я білемін, сен тек өз-өзінен қорқасың негізінде. Егер де жаңалқан, мен саған тағы да бір рет айтамын. Мына жерде маған ұнаған қыздар болды, мен тұрып сезімімді білдіріп танысқам. Бірақ ештеңе шықпағандықтан мен тоқтатқам оның бәрін. Егер де тағы да болашақта маған мына жерде үміткер болсын немесе қатысушы болсын. Иә, сезімге басқа қыздарға болған шығар, бірақ дос пен қыз бен жігіттің дос арасында сезім болған жоқ қой сенде. Соны айтып жатырық қой біз бұл жерде. Енді қалайша болады ол дос ретінде сезім ашылып кету. Сен просто өз-өзімен мойындай алмайсың, ішіндегі нәрсені мойындай алмайсың. Нұрсұлтан, біз көрген нәрсені айтып жатырық қой бұл жерде, ойданға ештеңе қарастырған жоқпыз. Жоқ, жаңалқа, мен сенімен де дос боламын да, қалайша мен сені жақсы көріп қаламын. Сен менімен дос емессің ғой. Жоқ, енді сен соған бол, келдіріп жатсың ғой енді. Сен соған келдіріп жатсың ғой. Егер де сенің маған сезімің бар болса, айта сал, бірақ по-любому ештеңке болмайды. Керек болса, Құндыз. Егер Құндыз маған қарамаса, дедің бе? Онда мен Құндыздың қасында жүрмес едім дейді. Жігітте бір сенім бар сияқты қаратып алам деген. Жоқ, ол мен кішкене сөзін анықтай кетейін. Скорее всего, былай айтқысы келген шығар, енді дос ретінде мені көріп мені танымаса,
өзіне тартпаса, мен онда оның қасынан табылмайтын едім дегендей қылып жеткізіп отыр. Мен ойымша бұл жерде сезім мәселесі емес, және де мен сенімдімін. Нұрсұлтаным маған сезімі жоқ. Шынмен де? Жаңалқан, сен кімнің құндыздың үміткері бар екен ұмытып кеттің ау деймін тағы да, иә? Кеше ғана ара қатынас тоқтатып, енді жаңа ара қатынас бастайын деп жатқан кезде тағы да сен кесіріңді тигіземін деп ойламайсың ба тіліңмен бірге? Неге сен кенже мені көріп қаласың? Бұл жерде өзінің аузы шыққан сөзі ғой. Өйткені сен тиісіп отырсың ғой. Қазір Нұрсұлтан дым қатысы жоқ, бұл жерде құндызға кесірің тиіп кетіп отыр. Байқап отырсың ба сол нәрсені? Жоқ, енді құндызға кесірім десе менің кесірім емес, Нұрсұлтанның кесірі дейсің. Ертең тағы да мына жерде бүгін үміткер келмей отқанын байқап отырсың. Тағы да сон себеп қылып, ертең тағы да үміткер келмей қалса, сендер тағы да әңгіме айтасыңдар, үміткерді кінәлайсыңдар. Сендер өздерін кінәламайсыңдар, қатысушылар біріншіден өздерінен бастаңдар әңгімені. Жоқ, кенже, кенже, сен неге қазір ботаны қолдап отырсың? Бота мысалы талқыланғанын қаламайды дейсің, бірақ бүкіл возможность жасап отырсың ғой талқылану үшін. Мысалға сен талқыланғанын қаламасаң, сен онымен видео түсірмейсің, сен онымен екіншіден қазір осы жерде отырғаның өзінде өзінің жаңағы Арсеннің сөзін шығарып отырсың. Құшағым әрдайым саған ашық деген сөзді мысалы айтпай ақ қойсаң да болады. Неге айттым? Сен оның артынан жүгіресің, саған ол қарамай кетті. Алдында Шақ мырза да бәлкім ол саны таңдамағаннан кейін бота осылайынан отыр деген сияқты. Маған ол тиеді. Жаңағана Нұрсұлтан, дослушаешь? Ты же не до конца меня дослушала, бота. Может, тыңдайсыз? Мен сөйлеп отырмын ғой негізінде. Мен сөйлеп отырмын, сен мен сұрақ қойдыңыз маған, мен жауап берейін деп жатырмын. Мен болған бітірген жоқпын негізі, бірақ айта бер жарайды. Жаңа ғана Нұрсұлтанның шамына тиіп кетті, сенің құныңызға деген сезімің бар дегенде, жыныңыз ұстап кетті ғой, күйіп кеттіңіз ғой. Сол сияқты ғой менікі де. Бірақ сіз маған тура сол сұрақ қойды, сенің сезімің бар, сен ойнап жүрсің деген сияқты, иә? Неге оны шығардым, Камила? Мен өзім шығарғанына ұялып отырмын. Қазір нәпкім Арсенді көрсетем, маған ұят ол. Сен неге шығарып отырмын? Өйткені маған ол тиеді, намысыма тиеді. Сен қарамай кеткен жұлдыз Арсеннің артынан жүгіріп жүрсің. Арсен ботаны жақсы, ой, бот Арсенді жақсы көреді, Арсен қарамайды. Мына қыз артынан қалмады ғой қойып деген сияқты. Мен айтып отырмын, сезімім болса қазір-ақ мен тұрып Арсенмен қосылып кете аламын, бірақ сезім жоқ қой бізде, мен не істеймін енді? Е, бұрын қатынас болған үшін жаңа қатынас құрмау керекпін ба? Жоқ, бағанасын айтасың ғой, салыстырып мені, иә? Біз бұл жерде тек қана дос ретінде сендерде Арсен екеулерің алаңында қарым қатынас болған сендерде. Мәселе сезім, тек қана сезім мәселесі. Сізде жала жауып отыр, сезім бар ма? Кейіп кеттіңіз, иә? Жоқ дегенде уф дедіңіз. Сол сияқты сізде маған жала жауып отыр, сен сезім бар. Мен саған жала жауып отқан жоқ. Мен саған сұрақ ретінде, мені өз көз қарасымда айтып жатырмын. Мен саған дәл сондай болып жатыр, үйтіп жатыр деп жатқан жоқпын ғой. Мен саған айттым, менің ойымша былай маған көрініп жатыр. Егер дұрыс емес болса, дұрыс емес деп жауап бер деп айттым. Сен жауап бердің дұрыс емес деп, мен де саған қоймадым болып дальше сұрақ. Бота, қараңызшы, бір мынандай тағы да шетел мысалы звездаларын мынандай істеп жатыр ғой. Бұрынғы байлар күйеулермен ары жарасып сөйтіп, мысалы Шакира өлең жазып жатыр, специально тиістіріп. Мүмкін сіз сондай қылып, бәрібір ол коллаборация, бәрібір маркетинговый ход сондай шығар деп ойлаймын да. Конечно, просто инстаграмыңызды здесь, когда Арсенмен делаешь коллаборация, ол жерде мысалы статистика поднимается Арсенмен. Просто Арсенді құрал ретінде пайдаланып жатырмын, мен сол үшін күйіп жатырмын да. Арсенге осындай видеолар жасатқызады да, содан кейін артынан менде ештеңе жоқ, сезім жоқ деп отырады. Мен соған айтып жатырмын. Және де ренжи береді, неге талқылайсыңдар? Бірақ барлығын все делаешь сама, что бұл талқыланды. Негізі әркімнің алдыңғы эфирде ол талқыланды, біз тақырыпты жаптық. Мен бүгін келіп серік бол жайлы. Біз тақырыпты жаптық, және сен шыға салысымен Арсенмен видеоны саласың. Сол ғой. Сол тақырып қой. Енді дұрыс қой, жаптық, нүкте қойылдық. Нүктеден кейін сен ары қарай қасына екі нүкте қойып, қос салып, көп нүкте қылып жібересің оны. Ақыры салын екен, жарайды деп салдым. Енді әркімнің өзінің ойы бар ғой негізі. Көрермендердің ойларын білгім келіп отыр мына жерде. Диар, Асемнің қалай мынау? Мен көрермен деп тұрып кетсең, Ақботаның қалай істеп жатқаны дұрыс па, дұрыс емес па? Енді сөйлегілері келмей қалса, оларды қинап сөйлетпейміз ғой. Есесіне Мадинаның ойы бар екен. Мадина. Иә, мен де бота ашуланба, мен бір сұрақ қойғым келіп тұр. Мысалы, менің ойымша былай да, жай ғана ойым, сен бағана Шақ мырзаның алдыңғы айтқан сөзі деп айтсың, Камила ханымның сөзі деп айтып жатсың, жаңағы өзіңнің бағаңды біл, қыздар неге үйтесіңдер, кішкене баға жетпестей болыңдар деген сөздері кішкене саған тиіп кеткен сияқты да, қазір күшейіп тұр, иә, самооценкаңа кішкене тиіп кеткен сияқты да. Енді қазір сен айтып отырсың, шыққаннан кейін ол да маған жазды деген сияқты айтып отырсың да, ол сезімін де маған білдірген секілді деп. Бағана мен айттым, осы жақта қыздарды шақырып жатыр ғой, жігіттерін бірнеше уақыт өткеннен кейін деп жатырмын да. Бірақ қазір сенің самооценкаңа тигені соншалық, сен қазір сол үшін отказ берген сияқтысың да. Және де мүмкін егер де осындай бір сұрақ, егер сенің сол Арсен өзі үміткер болып келетін болса,
танцы жалғастырып, шымылдық ашып, солай көрермедің? Егер Арсен үміткер болып келетін болса, таныстық жалғаспайды, жаңа ғана жауап берген болатын. Иә, оны түсіндіріңізге, бірақ Мадина айтады, сен осы шешімге қалай тез келдің. Ол кәдімгідей сенің шамыңа тиіп кетіп, сен принципке кетіп солай жауап беріп отқан жоқсың ба, дейді. Бұл кәдімгідей сенің саған жаны ашылып қойып отырған сұрақ. Ертең бақытыңнан айырылып қалмайсың ба осы принципке кеткеннен, деп отыр. Иә, Мадина, сіздің сұрағыңыз мен дұрыс түсіндім. Мен өзім үшін шешім қабылдап, негізі осы 6 маусымға келдім. Ол ұзын бір сымды мен кестім де, осы 6 маусымға келдім. Бірақ мына жақта халық болғаннан кейін, сіздер сыртқы ойдан дұрыс түсінбейсіздер. Бәлкім мен достық дегенді кәдімгі сыртта махаббат болып көріп жатқан сияқты, иә, сол үшін шырпыр болып жатырмын да. Және де алдыңғы айтқан принципқа деген ол да бар кішігірім, себебі менің намысыма кәдімгідей тиді да. Сендер неге өздерің бағаламайсың? Ол тиді, бірақ оның алдында да мен осымды үзіп келдім ғой осында. Жоқ, Бота, саған сұрақ қой. Сен мына жерде айтпайтын едің, екі ойлы сезімде болмайтын едің, бірден үзілді кесілді айтатын едің, Шах Мырза олай айтпаңыз, мен тоқтап тастаған, болды, қозғамаңдар деп айтатын едің, сен кішкене сызылып айтқаның бәрі сондай. Және де тағы бір сұрақты, мысалы ендігәрі видео салмауға мүлде қысқарт, дос бол, бол, көріс көріс, бірақ видео салмай, сурет салмай, сондай бір шешімге келе аласың ба? Иә, ондай шешімге мен келе аламын. Әрсен, мен видео пост салмаймын, және де жеке кездесулерге бармаймын. Бота, осы жерде сұрақ қойып кетейінші, бағана Камила айтып отыр ғой, типа сен инстаграмға не үшін саласың? Ол инстаграм оның жұмысы, біріншіден жұмыс ретінде қабылдаймын да оны. Бағана Мадина саған айтты ма, типа Әрсен жайлы маған айтшы, Әрсен екеумізді қосшы, или болмаса Бота саған, сен айтты ма осы жерге отырған қатысушыларға, Әрсен екеумізді осы жерде теманы қозғаңдаршы деген сондай тема болды ма? Болмаса онда не себепті қатысушылар ол теманы айта бересіңдер? Жоқ, Бота екеуміз ол тақырып бойынша сөйлеспегенбіз, және де сөйлеспейміз да. Мен жеке өмір туралы біреудің сыртта сұрамаймын. Просто менің ойымша қаншама адамдар қосылып жатыр, содан кейін мүмкін, бәлкім деген ойым ғой. Қыз просто самооценкасын тиіп тырысып қалған, болды. Кішкене сол тырысуын жіберсе мүмкін бірдеңе болып қалады. Кәдімгі кенженің ашуына тиісіп отыр Бота мен Арсеннің тақырыбы. Келеді. Не болды, Әділет? Иә, Әділет жаңылып қалды. Камила ханым, кенже қатты жақтап отыр ғой сені. Алдында кішкене ренжітіп қойғанбыз соған. Бота мен Арсеннің есімдерінің қатар аталып жатқанында кәдімгідей ашулы жігіт. Ол да бір сұрақтарды туындатуы мүмкін. Е, жарайды, Бота. Серікболмен болды, таныстық тоқтады ма енді осымен? Серікболмен таныстық тоқтады. Өте анда керемет жан ғой. Бірақ мен болашақта үміткерлерге деген кішкене талап болғанда, қалауым деп айтайыншы, ер азамат кішкене анда сопсыник болса, все, ты моя деп, кішкене мысы болса, бір қаттылау бір мінезі болса, күшті болар еді. Екен менің мінезім кішкене қатты болып кеткен. Күшті болар еді, дейді. Жана кенженің айтқан пікірі демек рас қой, ә? Бота да оны растап отыр. Серікболмен таныстықта тоқтатты, Ботаға үміткер болып келем десеңіздер. www.1.kz сайтына өтініш толтырсаңыздар болады. Қазір жарнамаға кетеміз. Жарнамадан кейін ортада Аружан мен Арген болады. Алыстамаңыздар.